Я эфирден зардақ тағайын, Таңшолпан жалғасады. Мен бір тұлға туралы айтып бергім келіп тұр. Сіздерге Ұшырхан ағасынан батылдықты, Әбіш ағасынан тереңдікті, Сейдахмет Бердіқұловтан ұлтшылдықты, Нұрмахан ағасынан қайтпас қайсарлықты үйренген жан. Ол ақын жанды қаламгер. Әр мақаласында Қадыр ақынша ой тастап, Тұманбай шайыр сынды сыршыл лирикаға батырады. Публицистикада терең, ал телевизияда кемел. Көрнекті публицист Қазақ телевизиясының ардагері Қайнар ағамыз Ұлжай 63 жастың биігіне міне шығайын деп отыр. Құдай қаласа ертең бұқаралық ақпарат құралдарында өзінің қайталанбас қолтаңбасын қалдырған мерейтой иесі бүгін Таңшолпанда қонақта. Сонымен бүгін қонақта Қазақстан Республикасы президенті грантының иегері, Қазақстан Республикасы еңбек сіңірген қайраткері, қазақ журналистикасының қара нары Қайнар ағамыз Ұлжай, және бүгін жеңгеміз, сізді бірінші рет көріп отырмыз, қуаныштымыз көргенімізге, қош келдіңіз. Рұқсат етсеңіз, Ғалия апайға берейін, Ғалия Омарқұлова, Қайнар ағамыздың жары, гүлді осы ақпа. Рахмет. Осынша сұлулығыңыздың сырын Қайнар ағамыз әрдайым сөз қылатын сұлулықты көріп отырғанымызға қуаныштымыз. Қош келдіңіз, рахмет. Рахмет, әйгерім, сонша мақтағанын қайсы екен. Кейде студиядан асылан шығып кеткендер болған. Кезінде бір сұраққа асылан Веріспай біздің студиядан шығып кеткен микрофон шешіп. Сен сонша көп мақтағанда мен де ыңғайсан қашып кетсем бе деп қалдым. Жарайды. Енді біздер сіздердің іздеріңізден келе жатқан жандар, сіздің қара дәптеріңізге қалайша есіміміз жазылып қалмайды деп қорқып жүрген жастар. Сондықтан шыны керек бұл мақтау сөз емес, бұл жақсының жақсылығы. Сондықтан біздің осы күні аумалы төкпелі заманда журналистика үшінде үлкен сын болған кезде біздер сіздерден үлгі аламыз. Аға, қош келдіңіз. Бүгін кәсіби мереке құтты болсын, өзіңізге алғыс айтамыз. Ең бірінші сұрақ, әрине енді осы бүгінгі Қазақ телевизиясына сіздің қосқан үлесіңіз зор. Сіздердің кездегі телевизия қандай еді деген сауал? Енді біз телевизияға мына хабар агенттігі ашылғанда келдік, оған дейін мына газеттен келдік. Негізі телевизияға көшеден емес, газеттен әкелу керек. Газеттегілер сауатты болады, түрнектесіне дейін жауап жазады. Өйткені себебі телевизиядағы сөз айтылып ұмытылып кетеді, телевизиядағылардың сәл жауап болатыны ұмытылып кетуі мүмкін. А газеттегі тасқа басылып қалғаннан кейін 10 жылдан кейін, 20 жылдан кейін сен ана кітапханадан шығарасың да мына жерінде қате кетіп қой деп бетіне басасың. Сондықтан олар сәл жауапты болады. Біздің кезімізде журналистердің көпшілігі газеттен келді. Амангелді айтқан Бибігүл Жексенбайларды мысалы біз спорт газетінен алдық. Арман Сықабылдарды Жетісу газетінен алдық, сол сияқты Серік Жанболатты газеттен шақырдық, өстіп-өстіп, сондай журналистер жиналды. Жалпы біздің кезіміздегі команда кейін Қазақстандағы медиа менеджерлер болды. Кәдімгі өзіміздің басқарма төрайымы Ләззат Мұратқызынан бастап, Бибігүл Жексенбай, барлығы жаңағы Ерлан Бекқожин, барлығы қазір Қазақстанда үлкен-үлкен арналар басқаруға дейін жетті, соның барлығына сәл деңгейде ұстаз болғанын маған тарихи жауапкершілік еді. Сөйтіп ол кездегі телевизияның да еркіндік деп айтуға болады. Өйткені себебі премьер-министрді оның орынбасарын тележурналистер біздің емін-еркін сынай беретін. Бибігүл Жексенбай мысалы сол кезде премьер-министрдің орынбасары Асығат Жабағинды кәдімгідей сюжетінде де жеті күн хабарында да жақсылап отырып сынаған. Қазақтың сөзін айтқанда әкесін танытып. Сондықтан ол кезде журналистика азулы болды, бірақ оның ол кездегі мен әрине қазіргі телевизиялық мүмкіндікті салыстыруға болмайды. Ол кезде әлеуметтік желі жоқ, телевизордан тек өзің қарасаң қарадың, а қазіргідей оны әлеуметтік желіде бүкіл қаншама әлеуметтік желі бар, соның барлығында қайталау, қайталап көрсету немесе бірнеше күннен кейін көру ол кезде мүмкін болмаған. Әрине, осы ретте бір сауал енді өздеріңізге, екеуіңізге, Ғалия апайымызға қазір өзіне арналған сауалдар бар. Дегенмен, осы ретте қазақ журналистикасынан осы күні қайрат қашты дегенмен келісесіз бе? Оның себебі неде? Бұның себебі бірнеше себептері бар шығар. Ең алдымен ана журналистердің өзінің даярлығына қарай. Журналист өзіне сенімді болған жағдайда ол азулы болады. Өзіне сенбейтін журналистен азулы журналист шықпайды. Ал бұның арғы жақ түкпірінде журналистер бізде даярланған кезде бұрын екі ақ оқу орында даярлаған, Алматыда және Қарағандыда. Қазір кез келген облыс орталығында университетте журналистиканың не факультеті болды, не бөлімі болды. Кейбір өңірлеріне қазіргі министр жапты, бірақ бұған дейін 20 жылдың ішінде бізде бүкіл аймақтағы журналистер көп болды да, сол аймақта журналистика даярлайтын оқу орындары өте көп болғандықтан бізде сапасы нашар журналистер көбейіп кетті. Әңгіме тек сапада.
сондықтан қайтадан басқала жағдайда аттестация деген болады. Ал бізде аттестациядан өткізіп жатса, бізде көптеген журналистер өтпей қалар еді. Біз экран арқылы сіздің фотоальбомыңызды көрсетіп жатырмыз осы кезде. Қателеспесем, бұл сіз өзіңіз осыдан 1-2 жыл бұрын қолдан жинап, Фейсбукте жариялаған фотоальбом ғой деймін. Фейсбукте бұл енді толық, қазір толық тұрылды. Әңгіме қайда, біріншіден мынау жай қағазда қалған альбомның бәрін мен цифровизация жасап, көбін сканерледім. Барлығын жасап, жаңағы сканер жасап, осы заманғы фотоальбом қылып шығардым. Бірақ бұл әлі толықтырылды, қазір бұдан да қызықты. 770 бет, жаңа көргендеріңіз әр бетінде 3-тен 4-тен сурет болса, кемінде 3000-дай 4000-дай сурет бар. Оның ішінде көптеген қайраткерлердің, қазір өмірде жоқ тұлғалардың, белгілі-белгілі ағалардың қасына түскен суреттер бар. Одан кейін өздерің сияқты жастар альбомның ең соңына қарай өзімнің түскенмен жақсы болады. Сенде жақсы суретің бар. Сол сияқты бұл әңгіме қайда, қағаздағы альбом тозуы мүмкін, содан кейін үйіңе қонақ келмесе оны ешкім ақтарып қарамайды. Ал мынаны электронды түрде, бұл менің өзімнің жасағаным, ешкім айтқан жоқ, өзім осылай жасап шықтым. Бірақ мына осы мына зейнетақы жасына таянғанда өткенде бір жарты айдай жақсартып, жөндеп, толықтырып қойдым, бірақ оны әлеуметтік желіге әлі салғам жоқ. Күтеміз. Аға, мына жерде біз режиссерларымыз бір суретті тоқтатып қойды, бір коллажды. Ол жерде сіз бақшада жүрсіз. Шектеулі ортадағы жандар, журналистер, әріптестеріңіз сіздердің бүкіл жазды бақшада өткізетіндеріңізді біледі. Сіздің жалпы спорттық мүмкіндіктеріңізді, ширақтығыңызды да аңыз қылып айтып жүргендер көп, е? Ғали апай, Қайнар аға журналистер ортасында қандай екен білеміз. Қайнар ағаның қара дептері деп айтып отырмын, әйгілі қара қойын дәптер бар, сол жерге қателескен жандардың барлығының есімі жазылып қалады. Соған еніп кетпесек деп қорқатындар бар, бірақ аға үйде қандай? Бақшадағы түріне қарағанда жымиып отырған мүлдем жұмсақ мінезді кісі сияқты. Енді ағаларыңыз журналистикада қалай болса, енді өмірде де солай. Қалай деп, мен үшін 63 жас, зейнеткерлік ол сан ғана. Енді осы бүкіл бар жігерімен қалай істесе, агородта да, жаңа бақшада да солай жұмыс жасайды. Тынып таппайды, көршілеріміздің келіншектер айтады, күйеуіміздің бәрі жақсы көрмейтін болды. Потому что жалқаусыңдар, ана кісіні қараңыз, бәрін жұмыс жасап жүр деп айтады. Мен бір анекдот сияқты айтып берейін. Ана бақша үй, өзі үй былай, көшенің бақша үйде 6 сотық жер, көшенің қарсы бетінде 5 сотық жер жаңа бақша. Үй мен бақша ортасында кішкентай жол болып тұрған, енді анда көң апарасың, топырақ апарасың, шым апарасың, енді онда сөйтіп жүресің ғой. Көршіде бір жігіт болған, оның үйіне бір жас журналист кепті. Одан кейін жас журналист бір дастарханда мақтапты. Мен осылай ағам Қайнар Ұзаймен көрісіп тұрады деп мақтанды. Содан кейін ана басқа журналистер сұрайды ғой, өзің Қайнар Ұзайды көргің бе десе, Қайнар Ұзайды көрген жоқ, бір көз әйнегі бар, мұрты бар, бір биші бар, екі ортада ташкі сөйлеп жүреді деп айтады дейді. Сұқтысын. Негізі енді есіміңіз үлкен ғой, енді аты жөніңізді естіген кезде, барлығы сіз туралы сырдыңыздан аңыздарды айтып жүрген кезде, осындай қарапайым тұлғаны өмірде кездестіргенде танымай қаламын деп ешкім ойламайды ғой. Мен тағы да Ғали апайдан бір сұрақ қойғым келіп тұр. Енді бұл эксклюзив шыны керек, өйткені көпшілік жастар тіпті сіздердің махаббат оқиғаларыңызды, романтиканы, жаңа сұхбат басталам дегенге дейін жарнама кезіндегі араларыңыздағы атмосфераға қарағанда талай журналистиканың дүниелерін бірге талқылайтын сияқтысыздар. Осының барлығын бір аздап тікелей эфирдегі сұхбатымыздың ішіне сыйғызып айтып берсеңіз, сіздердегі тақырып қандай? Жоқ, енді тақырып журналистика жағына мен қатыспаймын, ол осының өз несі. Бірақ отбасында балаларды тәрбиелеу, бірге кино көру, оқыған кітаптарымыз талқылау, оның бәрі енді ортамызда бар, балаларымызбен қоса. Сонымен қызық деп ойлаймын. Кітап оқу үшін бала көру керек әке-шешесінің оқығанын. Бала кезімізден кітап қол көру керек. Балалар түсінікті болу үшін біз қызықты кинолар, әлемдік режиссура бәрін көруіміз керек. Сон бәрін көреміз, талқылаймыз. Балаларыңыз Айбарға қарағанда бәрі жақсы. Енді
қызымыз мақтама дейді, біздің қызымыз на Ослодағы, Норвегиядағы Осло университетіне магистратура түсті. Қазақстанда оған дейін Осло университетіне білім беру деген салда ешкім түспеген сияқты. Ұлымыз Венгриядағы экология, мына заманда мен өзі экологияны өте жақсы көремін. Біздің үйде екі нәрсе бар, біз нанның қиқымын тастамаймыз. Біздің дастарханнан ештеңе шықпайды, итіміз бар, итімізге бөлек тамақ пісіреміз де, дастарханнан бізде нанның қиқымы, бір түйір нанның қиқымы көшеге шықпайды. Бәрі есеппен, бәрі дәлме-дәл, ысырап деген жоқ, бермеше демейін, әйтеуір кез келген капустаның түйіріне дейін шықпайды, әлгі сұр қабығы болмаса басқа шықпайды. Сондықтан бірінші экология, онан кейін біздің үйден ешқашан жаңағы мусор көшеге баламызда өзімізде, мен темекі тартпаймын, бірақ темекінің тұқылы тұрмақ сіріңкенің шырпысы да бір түйір қағаз далаға көшеге түсе алмайды. Бала кезден балалар қалтасына, сөмкесіне, үйге келеді, үйге мусорға саламыз, содан кейін мусорды біз енді қалада тұрғанда бөлшектейміз, ауылда бізде тұтас алып кетеді, бірақ сондықтан екі нәрсе бар. Осылай экология үйреткенде баламыз экологияның инженері боламын деп мына Будапештте сол университетке оқуға түсті. Бакалаврға экологияны соны тәрбиеден, ал мына апаларымды жаңа Шальгана мақтайын дедім, бұл кісіні кәдімгі әлгі Оскар сыйлығын беретін комиссияға мүше қылса, егер әлемдік киноны шемішкеше шағады. Нағыз сарапшы сыншы дейсіз ғой, иә. Негізі енді бұны сұрап отырған айып етпеңіздер, өйткені қазір кез келген жас, оның ішінде өзімізде отбасын қалай сақтап қалады, отбасының осындай әдемі ұйытқысын, әдемі жарасымдықты, ортадағы Шаханов айтпақшы жұбайлар бар әңгімесі, таусылған ал махаббат таусылмайтын әңгіме, осындай таусылмайтын әңгімені толассыз қылатын тәсілдерді іздейтіндер көп. Сол үшін өздеріңізді бірге көргесін, жарасып отырғасын сұрап қалып жатыр. Бір тәсілді айтып берейін, кешкі шайдың үстінде анау бұл кісі үлкен смартфонды ашады да, кәдімгі «Кто возьмет миллион» бар, Москвада өтетін. Соны қоямыз да, біз сонымен жарысамыз. Где-то аналар таппағанды жеңгелерін қиналмай табады. Егер біз бұл ойынға қатыстырып шақыра қоймаймыз, оған құлшынымыз жоқ. Жалпы эфирге шығуға менің құлшынымыз жоқ. Егер ана ойын шығарса, жеңгелерін кемінде сол әлгі 15 миллион ба? 15 миллионның 5 миллион қиналмай алып кететіндей, өйткені бүкіл Ресейдің тележұлдыздары болады, үнемі көп адамдары болады, кейінгі уақытта блогерлерім шақырады, ал біз солармен жарысқанда анағұрлым бұл кісі жаңағылардан білімді көптігін, онда бәрі бар ғой, география бар, ғылым бар, ғарыш бар, неше түрлі, онан кейін әдебиеттен көп сұрақ қояды, тарихтан көп сұрақ қояды. Ол ежелгі грек тарихынан бастап осы заманғы тарихына дейін сұрақтар болады ғой. Оның өзіне сол төрт варианттың ішінде ең дұрыс нұсқасын біз шай үстінде кешкі шайда қиналмай тауып отырмыз. Сол арқылы адамның ойы дамиды. Адам екі нәрсеге не болу, ешқашан өзіңе толастап тұрмау керек. Ертеңге жұмыс жоспарласаң, ертеңгі жұмыстың басын бүгін істеп қоюың керек. Ертең жеңіл болады. Одан кейін мына миға толасап тұрмау керек. Ми үнемі ойда болу керек. Осы сіздің айтып жүрген өмірлік қағидаларыңыз, даналық кейбір фразаларыңыз туралы сіздің әріптестеріңізде әр жерде айтып жүреді. Солардың барлығын жинақтадық, сұхбат қылып жазып алдық. Енді не дегенін білмеймін, қазір көрейік. Тілші болып жұмыс істеп жүрген кезімде бір кезекті сайлау өтетін болды. Сөйтіп мен қалыпқа сыймай жүретін әдетім бар емес па? Мен тыйым көбейіп кететін шығар, материал жасамаймын деп. Енді қалжың араласып айттым, спорт жаңалықтарын дайындайыншы деп. Сөйтем қайнекен күлді. Содан кейін әрине сайлау науқаны басталды. Сөйтіп партиялардың сайлау алды жұмыстары туралы сюжеттер дайындап жүрдік. Бірде бір рет ойымды іркіп қалған жоқпын. Кейде астарларына дейін өңіліп, иронияға салып тұрып сюжет жасап жүрдім, мәтін жазып жүрдім. Бұл жерде маңыздысы ол емес. Маңыздысы бас редактор ретінде Қайнар Олжай бір сөйлемімді алып тастаған жоқ, бір сөзімді түзеткен жоқ. Және одан да маңыздысы үлкен қылып Қайнар Олжай деп қол қойып беретін. Шын мәнінде бұл жауапкершілікті өзінің мойнына алумен бірдей. Енді анау-мынау әңгіме туып қалса, бұл қалай, бұндай мәтіндер, бұндай сюжеттер қалай өтіп жатыр дейтін болса, мен көрмей қалдым, білмей қалдым деген емес. Мен көрдім, оқыдым, соны жасауға рұқсатымды бердім деген қол қою болатын.
бұл осы кішкентай мысал Қайнар Олжайдың азаматтығын бас редактор ретіндегі тұлғалық қасиетін көрсетеді деп есептеймін. Енді жалпы сіз туралы журналистер, әсіресе сіздің шәкірттеріңіз айтам десе, тоқтату қиын. Енді мен тағы бір сұхбатты көрсетейік деген ұсыныс айтылып жатыр режиссерлар тарапынан. Журналистиканың сардары шыңына шыққан тұлғасы ретінде біз бірнеше жыл мына мемлекеттік емтихан комиссиясын төрағасы ретінде шақырдық. Ол бір студенттерімізге өте пайдалы сәт болды. Емтихан деген болмаса, сол емтихан үстінде де Қайнекең өзінің шығармашылық шеберлігімен бөлісіп, тәжірибесін ортаға салып, студенттерімізге, бітірушілерімізге мына тәжірибе жинақтауларына үлкен мүмкіндік туғызды. Соның өзі біздің түлектерімізге шабыт берді, олардың мына бұқаралық ақпарат құралдарына кәнігі журналист болып баруына қызмет етті деп білем. Қалада болса да өзінің керемет туындыларымен, кәсіби шеберлігімен жұртты тамсандады. Қазір енді әлеуметтік желі шыққанда да ол тамсан, мен енді жаңа техникаға бейім емеспін демей, алғашқылардың қатарында әлеуметтік желінің де тізгінін тарта мініп, керемет мына Facebook желісінде өзінің тәжірибелік мектебін ашып, қаншама журналистерді оқытып жатыр. Тамаша, аға, осы оқытып жатырдан шығады енді. Facebook-те өзіңіздің тезге салып отыратын жазбаларыңыз бар ғой енді. Содан кейін заңды сұрақ туындайды, осы өзіңіз бір үйрете бастасаңыз, офлайн немесе онлайн, Zoom дейді, басқа дейді әйтеуір, үйрете бастасаңыз, қателіктерін өзіне бетіне айта бастасаңыз, түзелетін адам көп болатын еді. Түзелетіндер бар, енді түзелгісі келмейтіндер де бар. Біз оны өзім сол әлеуметтік желідегі жазбаларымнан кейін, Қайнар Олжайдың сабақтарына жазылған пікірлерде неден қараймын. Мысалы, адам түзелу керек, адам қателесуге қақылы, адам бір рет қателесу керек, бірақ бір қатені екі рет жіберуге болмайды. Мәселе сонда, менің сабағымның мәні сонда, екінші рет қателессең, онда сен онда бүкіл өмір бойы қате бағытта жүрген қайта адамсың. Демек, бір рет қателесуге жасарым баруына болады, мен сол алғаш қателігімді жөндеп қоямын. Егер мен білемін, онан кейін қателеспейтіндер бар, одағы жөндеп қабылдайтындар, қабылдамайтындар бар, қабылдамайтындармен жұмыс істеп, оны ашылмайтын есікті тартқылағанмен бірдей, ол сондықтан оған әуре болудың керегі жоқ. Енді өткен жолы ғана сіздің қой баққан қиын деген кітабыңызды тауысып тастағам. Жалпы енді жастарға сіздің жазу тәсіліңізді жай ғана жұқтыру деген сөз бар ғой. Жұқтырып алу керек шығар бәлкім. Былай екі нәрсе болу керек. Бірінші юмор болу керек. Ішінде жазғаның ішінде юмор болмаса өтпейді. Онан кейін жазғаның ішінде неғұрлым мына шешелеріміз құртты, қапқасы қайнатады, қапқасылады, онан кейін қолмен сығады, онан кейін көлеңке кептіреді. Сол сыққан құрттай болып, әрбір сөзді, әрбір артық сөзді алып отыру керек. Сонда ешқандай артық сөз сен ана пойызда салдыраған бос болуын күтпеу керек. Сол сияқты сенің мақалаңда, сюжетінде ешқандай бос сөз болмау керек. Екінші жағдай сол осыған назар аударса, содан кейін сәл лирика болу керек. Анау бар ғой, сыпыры бұрымдағы есік алдым, сұмдық бір сұлу қызды есім алдым деп, сен сияқты сұлу қызды. Мұны ақын сондай ішкі нәрсе өлеңде бір мақалаңда бір сыңғырлаған ішінде сұлулық болу керек. Сол үш нәрсе болса, сені оқиды, оқығаннан кейін сені құрметтейді, сені ойында көресің, біртіндеп сені іздейтін болады. Иә, осыны сұрағым келіп отырған негізі. Дегенмен де бір кітап күтеміз өзіңізден, бір туынды күтеміз, үйрететін. Жақсы. Шабыттандырып жіберіңіз, апай. Жазыңызшы өзіңіз. Тамағы дәмді, шабытты жақсылап береді, бірақ кейде тамақтың өте дәмді болғаны адамды жайлы өмір көріп жүрсе болмайды. Сондықтан бұл кісінің тамағы өте дәмді болған жағдайда да мен кейде жартылай ғана тойып, жартылай тоймай тұрып кетемін. Адамда сондай сезім болу керек. Айтпақшы, жайлы өмір демекші, бір минутын қалып дейді, қазір үлгеріп қалайын сұрап. Сіздің осы жайлы өмірден өзіңізді жинақы ұстау үшін кейбір әрекеттеріңіздің бар екенін білеміз. Айтып беріңізші. Ине, енді мысалы таңертең ерте, ине, мынандай ине ғой, енді табанымен тұрамын, басында тұрамын. Енді ғой, табанымен тұрам, басында табанымен тұрам, екі табанымен.
кейін бір аяғым көтер, бір аяқпен тұра беретін. Бүкіл салмаған айнеге, сонан кейін таңертең жаттығы жасағанда, оны арқама қойымды, аяқ көтеріп сеске жасаймын ғой. Сонда анау арқаңа батады, басында жатамайдым, біртіндеп арқаға батып, жаңа рахаттанасың, сонда осындай, онан кейін дәу обырыш бар, іші бүртік-бүртік, ана шеңбер обырыш бар, мұнан да жуан. Соны айландырған кезде, басында екі бүрінен біреу тепкілеп тұрғандай болатын. Сонда бірақ мен 7-8 жылдан бері айландырамын, сондықтан оны айландырмасам мен керісінше іздеп тұрамын, әлгі обырысты таңертеңмен 10-15 шамамен 5-10 минуттай әлгі басқа жаттығынан кейін жаңағы обырысты айландырып тұрамын. Сонымен адам өмірін өзі анандай қиындық емес, өмір саған жеңіл болу үшін анандай қиындықтар болу керек. Сонда өмірдің қиындығы, негіз қиындығы болмайды. Өмірдің анандай жеңіл-желпі қиындықтарын өзің-өзің жасап қоюың керек. Олар біздің тұлғалық иммунитетімізді күшейтеді. Ал енді қысқа ғана өзім Ғалепайдан сұрайық. Таңғы тілек бүгін журналистер күнінде журналистің жарынан. Бүкіл журналист қауымына бүгінгі мерекелеріңізбен құттықтаймын. Творчестволық табыс тілеймін. Мен қайнекен қасымда ғой, мен барлық жағдайын жасауға тұрсам, ол кісінің шабыты да бәрі де жетеді деп ойлаймын. Осылай әдемі болып, жарқырап, жайнап, жас қыздай, сұлу қыздай, гүл-гүл болып жүре беріңіз. Рахмет, қайнаға мереке құтты болсын. Айгерім шабыттанып кеткен сияқты, енді эфирдің уақыты болып қалды, құрметті көрермендер. Бүгін кәсіби мереке қарсаңында дәл осындай нартұлға қайнар ағамызбен апайымызбен болған сұхбат тікелей эфирге бір тұздық болған сынды. Сол себепті барша әріптестерімізді мерекемен тағы да шын жүректен құттықтаймын және қоштасамыз. Жаңа апта жақсылығымен келсін.